Мен атым Алтын Күл, Бишенғали қызы, Қызылордада тұрамын. 2005 жылға дейін мен қатты ауырдым. Әр күнімді мен өлем деп ойлайтын тұғымын. Ағайындарыма қат жазып, басшағыма жастап қоятынмын. Таңертен күйеуімнен тығып қоям оны кешке дейін, кешке қайтан жапсырып жастап. Жаттам. Мен қыспақ дегенді ол кезде білген жоқпыз. Енді доғдырдың диагнозы ғой, ол кезде қоятын. Зоб деп тұншығам, жүр алмаймыз қандай. Сөйтіп ауыратынмын. Содан бір кісі маған айтты да, сен нағып әлі ашылмай жүрсін деп, мен туралы бірдеңе білетіндей. Сол қалай ашылады деп, сосын Қызылордада Гүлханс деген бар, соған барсаң, сол қасиеті бар адамдарды ашып жіберіп атыр екен деді. Гүлханысты 2-3 рет іздеп бардым, таппадым. Сөйтсем Гүлханыс осы Тоқберген ағаның шәкірттің бірі екен. Осы Қызылордаға ата жолын ат келген Тоқберген аға сол Гүлханыстың тәрбиесінде болып, сол жерден бата алып, одан мөрге бардық. Ол кезде Тоқберген аға Алматыда тұратын. Сол Тоқберген ағаның үйіне барғаннан кейін аға өзі бізді жетектеп мөрге апарған. Содан кейін енді жұмыс істей бастадық, үйрендік, өйттік. Біздің ауырғаным қала бастады. Сосын адам қарайсын деді, адам қарай бастадық. Өзіме әлі де сенімсізмін мысалы. Ордаңдашы деді, аштым. Одан қаяқтан естіген білмеймін, жұрт келе бастады. Білетінім тек Фатиханның ықылас. Соны жаңағы айтып, бетіп, дем салып жүрсең, ертеңде айналайын, аруағыңнан айналайын деп келген сайын адам бір неде, бір алға жылжу деген болады екен. Рахметін айтып білемін. Иә. Сол ойбай, менде де бірдеңе бар ма деген сияқты болып жүрді. Содан кейін сол мөрге барып келген. Бірақ өзіңізге сенімді болған жоқсыз. Иә, менде қайықтағы қасиет дейсіз деп ойлайсың ғой сонда енді. Мысалы, мен 4 күннен кейін менің алдыма мылқау қыз келді. Құлағы естімейді, тілі жоқ, мысалы. Енді соны енді аталар айтады, құлағына Арыстанбап бабаның суын құясын деп. Содан суды құйдық 24 күн. Одан ғайберен 40 шілтенің басына әп келген кезде жатыртас деген бар. 13 жасқа дейінгі балдарды өткізетін жер. Сол жерден өткізген кезде қыз сөйлеп шықты. Сөйлеп шықты, одан кейін жаңағы машинамызға мініп, магнитофон қойған кезде құлағым деп жылады. Соны аталардың басына алған ақтығымызбен құлағын орап қойдық. Мұны сол қыз қазір деген Евразийский университетті бітіретін деп атыр. Сөйлеп, сөйтіп кетті. Енді ол қыздың да қасиеттің қыспағы шығар. Сондай әкешелері дұрыс, енді дұрыс тазалықты ұстанбағаннан кейін сондай бір сынақ берген шығар. Енді ол әкешелері қызметкер кісілер енді. Сөйтіп өстіп жүрдік. Ол кезде енді бұлай кейінгеніміз жоқ. Аға сол кезде бізге аяқтарыңа мәсі кейсіндер дейтін. Содан біз қыста кейім жақ. Қайды бар ол? Сол 2006-2007 жылдары ғой? 2007-2008. Сол жылдары. Қыста кейіміз мақыл. Жазда қалай екеміз күрпілдетіп деп. Кейгіміз кеймей, сұлан, ошым, со кейімнен қашып, қашып кеткеміз біз. Жаңа, енді жаспыз ғой қанша дегенмен. Кейім мәсіден қашып. Алла тағала бәрбір айналдыр, бәрбір осы жылға, бәрбір осы оған келдік қой енді. Шынасесте жоқ, қазір қайта кейімсіз ашық жүрген адамдарды көрсек, шалбар кейген әйелдерді көрсек, қазір лоқситын болдық. Кәдімгідей жеркенішпен қарайсың да енді. Құдайға шүкір, жаман болып атқан жоқпыз бұл жолдан. Енді халықтың барлығы түсінсе екен деп ойлаймын. Өзім шамам келгенше алдыма келген, жас болсын, кәрі болсын, әйтеуір намазға үйретіп, осы киімді үйретіп, әйтеуір жұмыс істеп жатырмыз. Енді біздің ата-бабаларымыз осылай жүрген ғой кезінде. Сол ата-бабаларымыздың жолын ұстансақ, біз жаман болмаймыз. Елде сөйлер еді, қазір халықта ұят кетті, ашық-шашық жүреді, ашық-шашық жүріп, бар денеңді көрсеткеннен кейін, ол әрі қарай ұят қайықта болады мысалы.
негізінде ұяттың бәрі мына денеде ашық жерінде тұрады екен. Соны жапсаң, сенің ұятың да келе бастайды мысалы. Ойлана бастайды, иә. Сол енді мына бүгін осы Мәулет айының құрметіне оразамызды тұтып, намазымызды, нәпіл намазымызды оқып жатырмыз. Бүгін енді мына пайғамбарымыздың дүниеге келген күні де осы жерге келіп құрбандығымызды беріп, зияратымыз жасап жатырмыз. Оның үстіне аруақтардан бата келіп, Тәңір қалауы деген қоры ашылып, мына қандас бауырларымызға әйтеуір кішкене болса да көмегі болады ма екен, жолдарына жеңілдігі бола ма екен деген ниетпен мына бүгін құрбандықтарымызды шалып, осы жиналып жатырмыз. Оның үстіне мына қуанып отырмын, мына екі кісі сол YouTube-тан көріп ағаның осындай уағыздарын тыңдап, мына бүгін атаның басында кездесіп қалып, көріп қалып, мына еріп келіп, мына жерде сұхбат беріп жатыр. Ол да халықтың азық іздене бастағаны. Мысалы, қазір қаншама жастарымыз жүр осындай рухани азыққа жете алмай, қазір жастарды оятатын осындай жолды қайта көп насихаттау керек. Мына Алланың бұйрығы мен мына ата жолын өрлеу деген кітабы шығып жатыр. Бұл кітапты аян мен келген зікірде түскен кітаптар, бұл кітаптың құндылығы сондай оқыған адам өзін тани бастайды. Өзіндегі артықшылығы мен кемшілігін біле бастайды. Осы кітап халықтың қолына кең таралса екен, осыны оқып та адам мына ой өрісін жаңартып, кішкене оятса екен деп тілеймін. Алладан.